биыл атырау облысында негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі бір жеті триллион теңге болды бұл ел бойынша ең жоғарғы көрсеткіш оның ішінде шетелдік инвестиция ағыны да арта түскен мәселен қазір теңіз кен орында келешек кеңею жобасы аяқталуға жақын оған билдің өзінде 840 миллиард теңге тартылған бүгін өңірдің әлеметтік экономикалық дамуы туралы баяндалған облыс әкімі серік шәпкенов өзге де салаларда атқарылған жұмысты атап өтті аймақта шағын және орта бизнесті қолдау жалғасып келеді агроөнеркәсіп кешенінде де оң өзгеріс байқалып мал басының саны артқан Әлеметтік салада 9 үш ауысымды 4 апатты мектептің мәселесін түбегейлі шешу және жыл соңына дейін 12 медицина мекемесінің құрылысын аяқтау көзделіп отыр бұдан өзге ауыл және аудан Қандық маңыздағы жолдардың сапасын арттыру міндеті тұр тас жолдың ұзындығы 1927 жеті шақырымды құрайды былтырғы жылы қанағаттандырлық деңгей 76 пайызды құраса бұйыл 78-ге жетті екі пайызға өсіп отыр 312 жүз километрден астам жерге құрылыс жұмыстары жүргізілді бұл күрделі жөндеу салу тағы басқалай сонымен қатар шалға елді мекендерде көлік инфрақұрылымын дамытуға бірқатар жобалар атқарылып жатыр